Ақтауда қалып қойған аққулар, Приморский шағын ауданына жақын маңдағы жағалауда көк айдынның еркелері жүзіп жүр. Ақтаулықтар қызықтап, суретке түсіріп, әлеуметтік желілерге жарыса салып жатыр. Аққулардың жазға қарай жағалауда жүруін таңсық көрген тұрғындар карантин құстардың қоныс аударуына да әсер еткен бе деп таңғалысты. Алайда киелі құстардың ұшпай қалуы карантинге қатысты емес. Олар ешқайдан ұшып келмеген, ешқайда ұшпайды да. Каспий олардың тұрақты мекені. Бұл жыл сайын болатын қалыпты құбылыс дейді көне көз тұрғын. Ол құстардың негізінен Қаракөлде жүзетін айтады. Бұл жыл сайын болатын құбылыс. Аққулар осында қоректенеді. Тұрғындар тамақтандырады. Қазір мына теңізде жүрген жас аққулар. Олардың әлі жұбы жоқ. Үлкен құстардың түсі басқа болады. Оларды айыру оңай.